Ақтаудағы достық үйінде аналар кеңесінің отырысы өтті. Іс-шарада парламент мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева өңірдің дамуына үлес қосып жүрген іскер әйелдермен кездесті. Білім беру мәдениет сияқты түрлі салада қызмет ететін мамандар мәжілісменге өздерін толғандырған сауалдарын қойды. Толығырақ әріптесім Мөлдір Батырбай тарқатады. Маңғыстаулық әйелдер қауымы кездесуде парламент мәжілісінің депутатымен ашық диалог құрды, еркін пікір білдіріп, ұсыныстарын жеткізді. Солардың ішінде ата-аналардың жұмыс басылығынан балаларын тәрбиелеуге уақыт бөле алмауы, қазақ тілін оқыту әдістемесінің тиімділігі, әйелдердің зейнет жасын төмендету, құмар ойындардың отбасына әсері бар. Жиынға қатысушылар қоғамдағы осы проблемаларды билік басындағылар назарға алса деген ойларын тілге тиек етті. Аналардың сан түрлі сауалын тыңдаған мәжілісмен Наталья Дементьева аталған әлеуметтік мәселелерді үкіметке жеткізетінін айтты. Міндетті түрде жеткіземін, жазбаша түрде де жеткіземін үкіметке, және де парламент қабырғасында осы мәселелер әлі де талқыланады, жеткізуге тырысамыз. Бұл қарастырылып атқан сауалдардың ішіндегі тез шешілетін сұрақтар да бар, және де уақытпен шешілетін сауалдар да жоқ емес. Сондықтан мұқият қарастырамыз да, ешқандай ешбір сұрақ шешімсіз қалмайды. Бұдан бөлек кеңесте жалпы халықтық референдум туралы сөз болды. Мәжілісменнің айтуынша саяси науқан әр қазақстандық үшін маңызды. Өйткені ата заңға енгізілетін өзгерістер жаңа Қазақстанды құруға ықпал етпек. Осылай деген Наталья Дементьева азаматтарды іс-шараға белсене атсалысуға шақырды. Халықпен міндетті түрде ақылдасуымыз керек. Алдымыздағы референдум жеке бір адамға, кез келген қазақстандыққа, мен де өз елімнің болашағы үшін бітте болса үлесімді қосайын деп, халқымыздың әлі оқатын жақсарту үшін бірденені жасайын деп, сол мақсатпен референдум жасалады ғой. Келіңіздер, өз пікірлеріңізді айтыңыздар, дауыстарыңызды беріңіздер, не болса да қарсы шықсаңыздар да айтыңыздар. Айта кетейік, референдум 5 маусым күні өтеді. Алдағы конституциялық реформа нәтижесінде ата заңдағы 98 баптың 33-і өзгермек. Мөлдір Батырбай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.